Ағордадағы алқалы жиында біздің әріптесіміз Айнұр Иманғали Малайзия сыртқы істер министрінен эксклюзивті сұхбат алып үлгерді. Мұхаммад Хасан екі елдің қарым-қатынасындағы маңызды мәселелерді жіктеп өз пікірін айтқан. Сұхбаттың толық нұсқасы 100 шақты елге хабар тарататын Силкой телеарнасының New Time бағдарламасынан көрсетіледі. Бұл Анвар Ибрагимнің алғашқы ресми сапары. Мақсат екі елдің қарқынды дамып келе жатқан қарым-қатынасын одан әрі нығайту. Біз екі ел арасындағы саудада жаңа салаларды қарастырамыз. Бұл сапар Қазақстан мен Малайзияның өзара іс-қимылын жақсартатынына сенімдімін.